күн эфирде бәріміз үйдеміз жобасы. Бүгін біздің онлайн қонағымыз талантты отбасы Нұржан және Гүлшат Тутовтар. Сәлеметсіздер ме? Қалдарыңыз қалай? Сәлеметсіздер ме? Жақсы. Карантин сіздердің өмір салттарыңызға қалай әсер етті? Күндеріңіз қалай өтіп жатыр? Көппен көрген ұлы той дейді. Сол демекші барша осы мемлекетіміздің тұрғындары ретінде біз кәдімгі үйде бол деген ұранды қолға алып, бәріміз үйде жүрміз. Нұржан аға, бір айдан артық үйде отырсыздар ғой енді. Кейбір жұптар бір-біріне шыдай алмай ренжісіп қалып жатыр екен. Сіздерде қалай болып жатыр? Жер үйде тұрғанымыз қандай жақсы болды. Жер үйдің жұмысы бітпейді, ренжуге уақыт жоқ. Солай ма? Не істеп жатырсыздар? Енді мысалы кеше құлпына ектік, содан кейін жер қаздық бірінші. Содан кейін гүл ектік. 15 тал ектік. Содан кейін ана біз енді ауылды жерде өскеннен кейін үйімізде не бар? Үлкен үй бар, кішкентай үй бар, тоқал там деуші еді бізде. Соған кетіп қаламыз бір-бірімізді біраз сағынайық деп. Үйдің арты болады ғой, үйдің артына көңіл көп бөле бермейміз. Мына Нұрекең үйдің артынан шықпай жатыр, мен үйдің алдындамын. Сонымен әйтеуір өтіп жатыр. Бірақ дегенмен де қанша отбасқанымызға бізге биыл 30 жыл болады. Сөз арасында айта кетейін. Тамаша, керемет. Одан сол 30 жылда бұлай бірге болған емес шығармыз. 2 апта мен гастрольге кетсем, 2 апта бұл гастрольге кетесің да. Өміріміз. Бұл карантин бізге өте жақсы демалыс негізді. Рухани демалыс, семьяңа көңіл бөлу демалысы, үйіңе көңіл бөлу демалысы деп мен өзім солай есептеп отырмын да. Гүлшат ханым түскен Біржан Сал фильмінен бір үзінді көріп алайықшы. Мен қартайыппын. Қартайыппын, Біржан. Қартайғаным сол, сенің ноқтаны керіп далаға сұранып тұрғаныңды байқамай қалыппын. Қимастықпен ғана жанымда жүргеніңді сезбеппін, түсінбеппін, Біржан. Сен менімен ағарып, менімен қарайыпсың. Енді жанымда жүре бергенің жарамас. Ер мұраты қатын қартайту, төсек жаңғыртып қызық көру. Сонда маған қалыңды ойна демексің бе? Несі бар? Иттің ұлы итақай қос-қостап қатын алып жатқанда, менің Біржаным неге тоқа алмайды екен? Киноның осы бір сәті ер азаматтарға да, әйелдер қауымына да қатты әсер етті. Отағасының аяғын жуып отырып, әпіштің оған менің Біржаным неге тоқал алмайды екен деп, іші алай-дүлей болса да қарсы еместігін білдіргендей болған осы бір көрініс Нұржан аға сізге қалай әсер етті? Ойбай-ай. Қолданың айтқан істеген істеме демекші. Енді сол сценарий жазып берген сөз әсер еткенде жақсы орындады негізі сол бір көріністі. Аяғымды жуып бер дейді да, мақұл дедім. Жоқ, бүйтіп айтқан жоқпын ғой. Біржан Салдың заманында бұлай айту, кішілікке тағы бір әйел алу енді қалыпты жағдай ғой. Ал бүгінгі отбасылық құндылықтар қандай? Бүгінгі жанұяда ең басты нәрсе не? Енді айтып отырсыздар ғой, жаңа 30 жыл болады дегенде. Осы бір 30 жылда түйген нәрсені бір қысқаша айтып бере аласыздар ма? Әр отбасының өзінің бір құпиясы бар. Ерекше, ешкімге ұқсамайтын. Біздің ойымызша сол. Бізде де сол құпиямыз бар, бір-біріміздің қарым-қатынасымыздың арасымыздағы сыйластық, кешірімділік шығар біздікі үстем болып жүрген. Жүректің тыныштығы мен үшін. Менің ойымша ер азаматты әрдайым енді отбасындағы рөлі бірінші орында тұрады ғой. Сол себепті әйелі ер азаматты ретінде сыйласа, ер азамат әйелін құрметтесе, мен ойлаймын, осындай бір құндылықтарды алға салып жүрсе, әрине отбасы берік болады, түтіні түзу шығып, босағасы берік болады. Содан кейін біз мына кішкентайымыздан
кішкене ажырасу отбасын бұзу деген бір шошып үркіп қой бұндайға бар ғой болмайды ғой дегенді миымызға үлкен кісілер құйып тастағаннан кейін ба ол да бар. Отбасында қол ұстасып қана ол кезде не үйіміз жоқ, не жағдайымыз жоқ, біраз қиыншылықтарды бірге өткіздік. Сол мүмкін сол да бір өзіміздің отбасымыздың фундаменттің мықты қатты болуына әсерді тигізген шығар. Билайн мен Кейсел және Теле2-нің кез келген нөмірлеріне бірлік жіберу оңай. 5000 теңгеге дейін мобильдік баланспен менің Билайным қосымшасы арқылы шектеусіз бөлісуге болады. Билайн, жарқын жақта өмір сүр. Нұржан аға, қазір не көп, өздерін әзіл-сықақ театр деп атайтын топтар көп. Көп көрермен солардың тым төмен бала шағамен бірге отырып көруге мүмкін емес қалжыңдарды айта беретінін сынайды. Осы ортада сіз де жүрсіз. Неге олай жасайды деп ойлайсыз? Жалпы шоу бизнесті кәдімгі нарықтық қарым-қатынастар қатысты жүре береді. Сұраныс көп болғаннан кейін көп театр ашылып жатады. Осындай бір бум, осындай бір толқын болды осы 5-6 жыл бұрын, 10 шақты жыл бұрын әзіл-сықақ театрлар көп ашылды. Мысалы Шымкенттің өзінде 7-8 әзіл-сықақ театрлар ашылды. Сұраныс болғаннан кейін ашылмай жатады. Бірақ енді үлкен ауру деп атаймыз ба, театр болғаннан кейін оны ашу оңай, алып кету қиын. Біріншіден, екіншіден әрине театрдың актерлары, режиссерлары кәдімгі кәсіби маман өзінің білімін жоғарғы оқу орнында алмағаннан кейін, өзі мектептен өтпегеннен кейін, ұстаздардың тәрбиесінен өтпегеннен кейін сондай жолға әрине барады. Содан кейін қазіргі заманауи жастардың қалай десем екен, тренді ма, өздерінің сұраныстары ма көп өтеді ғой. Қазіргі Ресейдегі комеди клаб, осындай нәрселер көптеген болады. Бірақ өнердің алғашқы мақсаты бұл көрерменді әдемілікке, жақсылыққа, қайырымдылыққа тәрбиелеу, мәдениеттілікке. Сол себепті ең бірінші қате ол кәсіби білім болмағаннан кейін. Нұржан аға, әдемі қартаю деген ұғым бар ғой. Немесе қарттыққа, зиялы қарттыққа дайындық деген бар. Сол туралы ойланасыз ба? Әдемі қартаю дегенді қалай түсінесіздер? Бүгінгі зиялы қауымнан кімдерді әдемі қартайды деп айта аласыз? Әдемі қартаю деген кезінде бір мақал бар ғой. Жасында еңбегін, кейін зейнетін көр демекші. Кезінде еңбек етіп, көп жастарға жол ашып беріп, жастардың өсуіне өзінің ықпалын етіп, еңбек етіп кәдімгі, содан кейін барып қарт кезде артыңдағы жастар міне бұл кісі ой кезінде жасап еді, бұл кісі керемет атаңызға айналған еңбегің арқасында есімі бәріне белгілі деп айналаң сені сыйлап отырса, әдемі қартаю сол шығар. Мен әдемі қартаюды Бекен Римовадан көрдім. Ол кісінің, мен кейде айтам, біздің театрдың сондай Бекен Римова сияқты анасы болғым келеді. Кейде жиналыстарда да бір ауыз сөзін «хәй» деп бір ауыз сөз айтса, бүкіл театр сол кісіге тоқтайтын. Кейде Нұржанға айтам ғой, мен сондай ана болғым келеді. Бір ауыз сөзім аузымнан шыққан бүкіл елді ауызға қаралатындай сөйтсем, бұл маған айтады, сен онда тура Бекен Римова сияқты өмір сүру керексің, сонда ғана саған аузыңа қарайды, сен ондай бола алмайсың. Ең сүйкімді адам, еңбекқор адам дейді ғой. Сонда 90-ға келсең де еңбектенсең, сен сүйкімді көрінесің. Жалпы өмір үлгі болатындай өмір сүрсек, сол әдемі қартаю. Сол әдемі қартаю. Әрине қосымша бала шаға, немере. Жоқ, оның ішіне бәрі кіреді ғой. Өскен, өнген әулет болып тұрсаң, Құдай әулеттің ортасында бата беріп тұрсаң, ақсақал болып. Оған бата бере алатын абыройды жинауда еңбек. Қыздарыңызды ұзатып, сондай бір үлкен жақсы той берген екенсіздер. Гүлшат ханым, сіз қандай ене екенсіз? Енді жақында ғана ене болып жатырмын ғой. Бірақ әлі мінезімді көрсетпедім деп қойын. Ол көрсететіндей енді араласып келе жатыр, карантин болып кетті ғой. Мен жөнді көрген де жоқпыз әлі. Жақсы араласып та көрген жоқпыз әлі. Олар қалада тұрып жатыр.
Олар қалада, біз далада. Енесімен тұрады, бәрі жақсы Ата- бәрі аман есен. ата-енесімен Ата-енесімен тұрады. Менің қуанатыным сол өскен, өнген әулетке барғанына қуанам. Уақыттың тығыздығына байланысты көп нәрсені талқылай да алмадық. Енді дегенмен де осы уақыттарыңызды бөліп, аз ғана болса да тәтті әңгімелеріңізбен бөлісіп, сұхбатқа шыққандарыңызға көп рахмет айтамыз. Аманшылық болсын. Сізге де рахмет, сау болыңыздар. Жақсы. Жақсы, амандықта жолығайық. Ал қазір аздаған жарнамадан соң бағдарламаны әріптесім Наталья Райым ары қарай жалғастырады. Арнамыздан ауыспаңыздар.